бүгінгі таңда велошабандоздардың қатары көбейіп келеді. Бұл спорт түрімен әуесқой айналысушылар күнделікті өмірінің бір бөлшегі ретінде алып жүреттесе қателеспейміз. Біздің елімізде талай спортшылар мен салауатты өмір салтын ұстанушылардың қатары көп. Ерлік жасаудың санқарлы түрі бар. Соның бірі Қызылорда қаласынан Алматыға дейінгі 1200 шақырымдық жолды бағындырған әуесқой велоспортшы Бағлан Хасанов. Сапарын бір жылдың көлемінде ойластырып, пандемия салдарынан шегерген азамат жоспарын биыл жүзеге асыруға ниетті. Әуесқой спортшыны қолдауға жерлестермен қатар Қызылорда қаласының тұрғындары да келген. Сонымен қатар елімізге танымал ауыр атлет Илья Ильин де қолдау білдірушілер қатарынан табылды. В городе Алматы проживает наш прославленный чемпион мира Марат Куанбаевич Татыбалдиев, который лет 20 назад, а то и больше, стал чемпионом мира, представляя город Кызылорды и Кызылординскую область. И вот мы решили сделать такое большое мероприятие, 15-дневный тур на велосипеде от кызылординского народа, привести ему большое письмо. Здесь есть письмо для Марата Куанбаевича от Кызылорды и кызылординского народа. Там написано большое уважение и почет, благодарность, что мы его помним и никогда не забудем. На мой взгляд, большой-большой подвиг такой, выехать на 15 дней на нашу, так скажем, степь. Хочу пожелать удачи! Әуесқой спортшыны халқы қошеметпен шығарып салды. Көптен күткен сапардың тұсауы да кесілді. Бастапқыда оңай болмағаны анық. Барланның өз жоспары бойынша күніне 100 шақырым жолды еңсеріп отыру керек болған. Жолда өзімен бірге арнайы күрке алып жүрген. Егер де жапан түзде қалған жағдайда осы күркесін құрып жатуы да ойында болған. Жолда велошабандоз бірде мешіт пен қонақ үйлерге тоқтап, бірде жергілікті тұрғындардың үйіне түнеп шыққан. Ассалаумағалейкум. Шымкентке былай шығам ба? Шымкентке. Мына осы жерден барасың да, тура да. Стадион бар, оң қолында. Оңға бұрыласың, семафор бар да. Иә. Солға бұрыласың, сосын оңға бұрылсаң, прямо Шымкентке кетесің. Алла разы болсын, рахмет. Жол азабын жүрген білер. Сапар барысында қарсы соққан екпінді желге қарсы төтеп беру жай қалыпта байқалғанымен адамның энергиясының төмендеуіне орасан зор әсерін тигізеді. Жолдағы қызықты оқиғалармен сапарын түсіріп алу үшін арнайы алып шыққан бейне таспасы ыстық күнге қызып кетіп істемей қалған жағдайлар да болған. Ауа райы құбылып бірде жаңбыр жауып бірде күн аптап ысыған. Сондай ақ велосипедінің дөңгелегі де жарылып оны жөндеумен біршама уақыты да кеткен. Түркістанның түлкібасы Манкенті мен Таразын өтіп, мыңдаған шақырымды артта қалдырған. Жамбыл облысына жақындаған сәтте қырмен көтерілу қажет болып, біршама қиындыққа да тап болған. Мәселен, тарихқа көз жүгіртсек, 1928 жылы велосаяхатшы Глеб Травин 85 мың шақырымдық Кеңес одағының шекарасын жүріп өткен. Анна Лондондерри жер жүзін велосипедпен айналған ең бірінші әйел атанған. Бұл қызықты факт бәстесу арқылы жүзеге асқан. Екі ер адам әйелдің велосипедпен жер жүзін шарлап өте алмайтынына бәстіккен екен. Осылайша бүлдіршіндерін асырауға қарысы жетпей жүрген ана мұны дәлелдегісі келген. Бұл тәуекелі үшін оған 10 000 доллар ақша берген. Мұндай батыл қадамдарды жасағандардың қатарында біздің отандастарымыз да бар. Тұрантова телеарнасының велосаяхатшысы Талғат Жұмабеков пен әлем бойынша көптеген мемлекеттерді аралап жүр. Биыл ғана Түркияға алғаш сапарын жасаған Дамир Көшеев те 3000 шақырымдық жолды жүріп өтті. Міне, осындай әуесқойлар қатарынан Бағлан Қасанов та өз ерлігін таныта алды. Әуесқой спортшыны Алматы тұрғындары президент саябағының алдында қарсы алды. Саяхатшыны қарсы алуға жерлестері де арнайы келген. Буквально две недели назад я узнал, что какой-то смельчак на велосипеде из Кызылорды выехал в Алма-Ату. И сегодня настал тот день, когда вот-вот мы его увидим. Здесь собрались алматинцы, чтобы встретить этого человека. Итак, вот он снова. Thank you.
Қош келдіңіз. Ассаламу алейкум. Аман есен келуіңізбен елімізге. Друзья. О, қалай жеттіңіз, бәке? Қызылорда тұрғындарының атынан қабыл алыңыздар. Мәртебемен. Қонақтар біздің телеарна қызметкерлеріне қызылордалық қорт, қауын, күріш әкеліп сыйға тартты. Ал мына біздің ағамызға, құрметті ағамызға, қызылорда тұрғындарынан, өйткені бұл ағамыз біздің тумамыз болып келеді қызылорда қаласынан. Содан сіз аға мына қызылордан қауын сағынған шығар деп ойладық. Басқа да мына жерде сөк бар, тары бар, қол өнімдері. Соны қабыл алыңыз қызылорда қаласынан. У нас еще подарок, гостинцы для нашего журналиста, замечательного человека Арману. Вот, примите от города нашего. Тоже гостинцы здесь. Я тебя люблю. И, конечно же, еще подарок для телеканала, для коллектива телеканала Туран ТВ. Вот, примите от души, от нашей, от всего сердца. Мы любим вас. Өз кезегімізде бізде Алматының символы, Алманың түрлі сорттарын ұсындық. Ага! Келуіңізбен, сіздің осынша жол жүріп келгеніңіз біз үшін, жастар үшін үлгі. Осынша жолды ары қаратай жалғастырыңыз, осы жолдан таймаңыз. Один из самых известных лимонка из Илийский. К сожалению, апорт не созрел. Смотрите, вот современные технологичные велик. Насколько они отличаются от тех, на которых вы ездили? Ну, здесь он не такого плана. У меня такого не было. Был шоссейный, который двигается только на шоссе. И трековый велосипед. А этот называется маунтинбайк, то есть горный велосипед. Так, ну и как вам этот велик? Ой, замечательная техника. Смогли бы на нем также проехать? Теперь от Алматы до Кызылорды обратно вернуть. К сожалению, время ушло. Сейчас в таком возрасте как-то опасно такие расстояния. Марат Сатвалдиев арнайы велошабандозда қарсы алуға шақырылды. 1989 жылы велоспорттан топтық жарыста әлем чемпионы атанған спортшы Бағлан Хасановты арнайы қолдап келген. Міне, қазір аманаттау сәті, тарихи сәт десек те болады. Сапардың жүзеге асуына Бағлан Мырзаның қызмет атқарып жүрген Ақорда өндіріс және әкелер тобы компаниялары демеуші болып үлесін қосқан. Велошабанды жолға жалғыз шыққандықтан, оны сигналды ракетамен, аң үркітетін құралмен, жарық шаммен жасақтаған. Сонымен қатар, жүк салатын таптармен жатуға арналған күрке және GoPro камерасын берген. Ол осы өзінің ойын, идеясын бізге келіп айтты. Себебі идея адамға, жеке адамға келген идея, ол адам өзін күмәнға салады. Ол адам күмәнданады, ол бола ма, болмай ма деп. Сондықтан өз идеясымен бізге бөліскен кезде, әрине біз оны қолдайды екенін айттық. Как это все началось? Ну, многие люди спрашивают, по дороге тоже. Ну, вообще. Ну, мы все были детьми. У нас было в детстве, у каждого был велосипед. Я вот как полюбил велосипед с детства. И на нем катался, потом дальше больше. По городу ездил, потом в один прекрасный день, ну, смотрел там передачи, вот такие путешествия, как Туран ТВ, там программы есть. Например, там Талгат Жумабеков, там велотрип он делал, Pan American. И подумал,
Вот мне тоже сделать тоже. Ол менің топпен шықса, ол жағыз өзі шығайын деп жатты. Сондықтан бірінші оның қауіпсіздігі болды. Қауіпсіздігін ойлану қажет болды. Жолда жыртқы шаңдар болады, жабай иттер кездесуі мүмкін. Жолада басқа да қауіпті жағдайлар болу мүмкін. Сол себептен алғашында оған сол өзінің қауіпсіздігін қамтамасыз ететін құрал саймандарды біз қарастырдық. На Курдайском перевале тоже ночью остался. Когда ночью остался, уже на втором там, этом, на горке уже выбился из сил. Еще это темнота, ночью толкаю велосипед, машины проезжают, потом меньше машин. Полтора часа толкал на эту гору, потом еще там час толкал. Слышал волков, хотя говорили там волки, но волков не видел, но слышал, было там. А когда уже доехал, вот Марат ага этот отдал письмо, уже отлегло, все нормально. Сейчас я чувствую нормально, потому что уже как бы миссия выполнена, уже все позади. Қызылорда Алматы аралығындағы жолды бағындырған Бағлан Мырзаның велосипедіне бәріміз де қызықтық. Үстіне мініп, сынапта көрдік. Шынымен ап, мықты әрі берік екен. Ең бастысы, жолды еңсеріп келгені қуантты. Последний раз я сидел на велосипеде 35 лет назад. Тогда мне было 15. Вот, но я думаю, что не забыл. Вау. Ах, как хорошо. Ну это просто не велик, а сказка. Мои ощущения таковы, что я скажу вот то, что я сейчас думаю. Да, я восхищаюсь этим человеком. Я восхищаюсь каждым, кто умеет что-то, чего не умею я. Я бы никогда не решился сесть на велосипед и поехать из Кызылорды в такую даль. Поэтому мое безграничное уважение, Баглан. Вы мужчина с большой буквы. Вы сделали то, что хотели. Поэтому вам респект и уважуха. Мы тоже... Нет, вас уважаем, без проблем. Я смотрю Туран ТВ постоянно. У вас хорошие снимать. Передачи. Там про рыбалку, про путешествия. Мне так. Очень нравится. Вам тоже. Вы делаете хороший контент. Этот. Большинство не такие делают, но у вас контент хороший. Про путешествия. Из-за этого я смотрю. Да. Вот мнение зрителя. Смотрите Туран ТВ. Спасибо большое. Вот самое ценное для нас, для всего коллектива Туран ТВ, это вот такие слова, когда мы работаем и видим отзыв, отклик в глазах зрителя. Спасибо, Баглан. Егер де сіздің қандай да бір арман мақсатыңызға жетуге деген құлшынысыңыз жетпей жүрсе, сөзсіз сіз спортпен айналысыңыз. Спорт сізді алға жетелеуге, ерік жігеріңізді жинауға бірден әсер етеді. Ал егер де спортқа деген қызығушылығыңызды арттырғыңыз келсе, велоспортты көріңіздер. Бүгінгі біздің бағдарламамыз осындай қызықты велосаяхатқа арналды. Қазақтың әр шаңырағында Тұран телеарнасы қосулы болсын. Бізбен бірге болыңыздар.